Жақсыгүл Қалжанова. Жақсы күн. Елу бірдің қаһарлы қысы екен. Қойшы әкем қыстауын еткен мекен. Ызғарына шыдамай мал да, жан да күннің көзін аңсаған кезі бөкен. Неше күнге басылмай долы желі, жер ананың тарылып тыныс демі. Табиғат та шыдамай суығына қызыл құмның үсіпті қырат белі. Ысқырынған ызғардың беті қайтып, бұлт көшкен күн жылудан хабар айтып, арпалысып толғақпен жатып данам, Құдайына сыйынып, барып қайтып. Қою бұлтты қаптаған сейілдіріп, күн көріне бастапты сүйіндіріп. Келіндері көршінің жиналыпты, толғақ қысқан анамның күйін біліп. Аспан жүзін ажарлап шайдай ашып, күн шыққанда жарқырап нұрын шашып, сүйіншілеп үйіне кірген екен, қарт әженің келіні есік ашып. Жасы жетіп 90-ға толған кемпір, көрпе астында жатыпты тоңған кемпір. Жаңалыққа жалт беріп бұрылыпты, есік жақа көз ғырын салған кемпір. Есік ашқан келінмен күн көріпті, ақ батасын аямай оң беріпті. Қыз туғанын есітіп анашымның, сүйіншісін келіннің мол беріпті. Сүйсініпті ашық күн сәулесіне, бақ қонар деп Қалжанның әулетіне. Шаңырағы биіктеп Шәріпханның, болар депті атысай дәулетіне. Депті тағы аяқтан жүре алмаймын, бауы берік болсын деп кіре алмаймын. Мен таңдаған ат қойсын нәрестеге, жақсы күннен басқасын тән алмаймын. Көрші жейдің тілегін анам тыңдап, қабыл болсын дегенмен шын мақұлдап. Кейінірек бұрыпты жақсы гүлдеп, ұқсас атты қызға тән маған таңдап. Сол қария арнап қойған атымды, өзгертіп ап асыл теңеу затымды. Гүл болғанмен күн бола алмай келемін, шуағы мол жылы сөзді татымды. Жақсылыққа себеп іздеп жиылып, қарияға жолын беріп сыйынып, нәрестеге ат қоятын салтымай, болашақтан үміт күтіп қиылып.